Ақтөбе қаласының әкімі Ильяс Испановтың тұрғындар алдындағы есепті кездесуі басталды. Бүгін шахар басшысы Благодар ауылдық округінде болып тұрғындардың сұрақтарына жауап берді. Белгілі болғандай ауылдықтарды ауызсу, медициналық қызметтің қол жетімділігі мен кәсіп ашу мәселелері толғандырады. Бұл жөнінде тілшіміздің бейнематериалында. Благодар ауылдық округы қалаға қарасты аумақтардың бірі. Құрамында 11 елді мекені бар округте 13 мыңнан астам халық тұрады. Қажетті білім, медицина, мәдениет және спорт нысандары бар. Жыл өткен сайын инфрақұрылым желілері тартылып, жаңадан үйлер, әлеуметтік ғимараттар салынуда. Бұны қарапайым тұрғындар да сезініп келеді. Каменный карьер деп жатқан жерімізде 4 жылдан 5 жылға кеткенше су жүргізілген жоқ, жүйелі түрде қосылған жоқ. Сол жаңа жүйелі түрде жұмысқа қосып, балансыға яғни теңгерімге беріп, осындай сол жердегі халықтарға өзінің ауыз сумен қамтамасыз етуін мақсатты түрде қолына алып, қазіргі келген әкім іске асырып берді. Тұрғындар алдында түрлі салалар бойынша атқарған жұмыстар жөнінде баяндаған Ильяс Испанов ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіру басты мәселе екенін атап өтті. Сыбаға деген бағдарлама бойынша 187 бас тауарлы мал сатып алу керек болса, осыны біз 33.6% артық орындадық. Немесе 203 миллион теңгені 1143 бас мал сатып алынды. Алтын асық бағдарламасы бойынша 300 қой бағдарлама бойынша қаралған, ол бана асыл тұқымды. Қазіргі таңда 1625 бас қой сатып алынды. Қала әкімі мен округ әкімінің есептерін тыңдаған тұрғындар өздерінің сауалдарында қойып жауап алды. Қойылған сұрақтарға орай әкімдерден өзге тиісті мекемелердің де басшылары жауап берді. Мына Бекқұл бабаға су. Мына суымыз деген біздікі жаңағы сапасы жоқ. Суды жерге құйғанда тәрізді түсте түс қайта сортақ болып тұрады. Бір мәселе. Екінші мәселе, мына врачебный амбулатория. Врачебный амбулаторияны суға құйылып жүргеніме мен 10 жыл. Суды жасап береміз. Биыл ең бастысы қазіргі проект керек. Сондықтан бұл вопросты мен өзіме бақылауға алдым, шешіп береміз. 12 инвестор бар, солар өзінің күшімен салат ғимаратты, ал мемлекеттік тапсырыс береді. Сол осы ауылдың тұрғындарының санына байланысты. Сондықтан бұл мәселе биыл салынады. Айта кету керек, бұл қала әкімінің ауыл тұрғындары алдындағы алғашқы есебі. Енді шаһар басшысының алты кездесуі жоспарланған. Әнуарбек Мырзатайұлы, Нұрбек Отаров, Қазақстан, Ақтөбе.